Arma, kürmetli kürermen. Küy kürmen xabarı bugün küy tartısqa arnalmaq. Ertede dəulesker küyşiler bir-birinin dabısını esse boldı. Arnayı izdep barıp, öner jarıstırgan eken. Mine sonday Qaratau prezidenti Sügir Әлиұлы küyşi Mafruza kızmen küy tartısqan eken. Olay bolsa, Sügir men Mafruza kızın küy tartısın şeber küyşi, ulağatlı ustas Janğali Jüzbayevtin orındağında tıңдап көрелік. Ертеде мынау Қаратау мен Ұлытаудың ортасындағы далада атақты Мафруза дейтін күйші болған екен. Сол Мафруза маңайдағы өнерпаздардың бәрін жинап, осы күйден мені кім жеңетін болса, соған қалыңсыз тиер едім деген әңгіме шығарады. Ол сол әңгіме шыққаннан кейін ол жарыс алып жан-жақтан өнерпаздар жиналады. Сонымен Мафруза менен күй тартысқа түсіп, талай жігіттердің беті қайтқан екен дейді. Соны естіп бір күні Сүгір күйші атақты, сол естіп күй тартысқа түскен екен дейді екеуі. Қыздың көркемдігіне байланысты бір әдемі күй арнайды. Жолаушының қоңыр күйі дейді. Жолаушының жолды қоңыры деп атайды. Сонда Сүгір былай шерткен екен. Сонда Мафрузаның жолаушының қоңыр күйі деп тартқан жауап күйі екен дейді.
композитор Мухан Төлебаевтың Біржан Сара операсына арқау болған Сокрищаның күйі екенің бірі білсе, бірі біле бермес. Олай болса, Ақбикешке ғашық болған Сокрищаның күй тартысын Едіге Набиевтің орындауында тыңдап көрейік. Ол кезде қазақта түрме жоқ, сот жоқ, үлкен кісілер билейді. Тентек болып қойған жігітті бір-екі жылға басқа жерге барып, түзеліп кел деп жібереді ғой. Сол кезде Ақбикеш айттырылып қойылған қыз, ана жігіт екі жылдан кейін қайтып келсе Ақбикештің ұзатылу тойының үстінен түсті. Содан отырған қонақтар, қарттар келіп отырған құдалардан рұқсат сұрайды. Иә, біздің қызымыз күйшеді, күйтіңдеп қалайық. Ол кезде күйеуге шыққан қыз жаңағы бүгін күйеуге шығып ертең үйге келіп жүрмейді. Құда шақырса бала таппай еліне келмейді. Сондықтан құдалардың сұрауын келген құдалар рұқсат беріп, қыз айнам қалды деген күй тартады. Айнам қалды деген күй тартқаннан кейін кемпірлер айтады, ойбай, бұл қалай шешесі жасауын жасағанда әлгі төсек орнынан ыдыс аяғын салып айнасын қалай ұмытып кетті екен деп түсінбей отырғандықтан ғой. Сол бұл қыздың айнам қалды деп отырған жақсы көрген жігітінің қалып бара жатырғаны. Соны бұл қыздың күйін қыздың мұңы деп тартады. Төмен жақта отырған Есжан күйші домбыра сұрап алып, қош аман бол, Ақбикеш деп тартады. Бұл жігіттің зары деп тартылады. Thank you.
Ерлік пен өнердің туын тіккен тағы да бір аймақ бұл Маңғыстау өңірі. Осы өңірде 7 өнерпаз ел ішінде 7 қайқы атанды. Солардың бірі Құлшар күйші. Ал енді осы Құлшардың күйлерін орындауға ортаға мен Абылай Тілепбергенов, Роза Айдарбаева және Ақтоты Дүйсебаеваларды шақырғым келіп отыр. Ертеде Құлшар деген күйші мал айдап жүріп, Тасастау Қайнар деген жерге Табын ауылына барып түседі екен. Атын Көгалдау жерге барып шідірлеп, шеткері тұрған Ағытауға кіріп, үйіне кіріп келсе, үйінде жас қыз кесте тоқып отыр екен, қызбен амандасып, төрге отырып болған соң Құлшар күйші, шырағым, мен бір малайда жүріп, ұзақ жол жүргеннен кейін шөліркеп, бір шыны шай ішсем бе деп едім, депті. Сонда қыз, ей жігіт, мен әрбір малайда жүрген жанға шай бере беретін қыз емеспін. Көзіңді ашып қара. Егер өнерлі ауылдың жігіті болсаң, алдымен амандас, сөйлес менімен, сонымен көрерміз шай ішетінді, ішпейтінді деп қалжыңдапты дейді. Сонда Құлшар күйші, шырағым, онда өнерлі ауылдың қызы болсаң, өнерге шайды алатын болсам, бұл мен үшін бір арзан тегін шай болды ғой. Кәнекей, жанында тұрған домбыраңды әперші маған деп, домбырасын алыпты дейді. Сол кезде домбырасын ала отырып, Құлшар күйші, елде жүрсем, қанша домбыра тартсам да айналам қыз қоршап, орталарынан шығармай, маза өрмейтін. Дегенмен де, сен жалғыз болсаң, мен саған сол күйді тартып берейін, күйдің атын қыз қамаған қойғам деп, күйін тартыпты дейді. Қыздар, қанша кедергі келтірсеңіздер де, менің күйім бөлінбеді. Сіздер жеңілдіңіздер. Әй, шырағым, өзің бір әлі көрмеген бала екенсің. Домбыраның әдемі әуендерінің бәрі үстің күшегінде болатын еді. Оны тартпадың. Бізде жас кезімізде домбыра тартқанбыз. Өзімнің кербез жүрісіме арнап, кербез керіп деген күй тартып едім.
кемпір күйін орындап болғаннан кейін қыз ойпырмай апа қолдарыңыз шалдығайын деген бе қалай өзі домбыраны маған беріңізші бұл жігіттің сазайын өзім тарттырайын деп домбыраны қолға алған екен құлшарға қарап әй құрбым құлақ сал сен сияқты бір құрбым ауылға астында тор жорға аты бар келе бергеннен кейін осы жігіттің келе бергені жұртқа күдік тудырар осы жігітті келмейтінде етенші деп астындағы атын келемеждеп ат сортақ деген күй шығарып едім сол күйді орындап берейін жарылып кетпесең құлақ салып тыңдай ғой деп қыз ат сортақ күйін орындаған екен Қызым мен балам, сіздер менімен тартысқа түскілерің келіп отырау деймін. Талайлармен тартысқа да түскемін. Соларға арнап шығарған бір төрт шүркін деген күйім бар еді. Тартып берейін енді. Деп кемпір күйін тартып болғаннан кейін кемпір қолшаға қарап шырағым қайта-қайта домбырамызды алып бұрауын бұздың.
Sen konak bolgandan keyin birinchi rет кешirdik. Деген менде көйді тарта ғой. Бірақ домбыраның бұрауын қайта бұзатын болсаң, айыпқа астындағы атыңды алып қаламыз деп айтады екен. Сонда Құлшар ішінен апырмай, осылармен домбыра тартысып шай ішкенім нәтиже шықпас. Одан да есім барда еліме қайтайын деп. Менің мына сыртымда далада атым кібіртік деп тұрған сияқты, соны бір қарап келейінші деп тартысып сыртқа шығады да шу етіп еліне қаша жөнеледі екен. Үйіне барып Құлшар отырса, бір кебісі қыз бен кемпірдің үйінде қалып қойыпты дейді. Сонда Құлшар кебіс қалған деген күй шығарған екен. Бүгін сонау Қазанғап елінен келген Жайлау Асылханов Үсен Төре мен Қазанғап арасындағы күй тартысын орындап бермек. Бірде Қазанғап бабамыз ауылдың жігіттерімен бірге астық алуға қоңыратқа жиналып керуенмен жол шегіпті. Сол келе жатқан кезінде мынау Ақтөбенің өңірінде Қарағамыс дейтін жер бар екен. Атақты Үсен Төре дейтін сол кездегі басқарып отыр екен, ел билеп отқан үлкен ел ақсақалы киіз үйдің ішінде бір домбыра ілулі тұр екен дейді. Сол бір қыз бала келіні ме отыр екен дейді үйінде. Содан Үсен Төре үйінде жоқ екен, Қазанғап рұқсат сұрап ана домбыраны көрейін десе, жаңағы келіні жоқ, ол Төре бермейді, рұқсат болмайды деп бермепті. Қазанғап бабамыз онда мен тек шертіп қана қоя қояйын, жол жүріп бара жатқан жолаушы едім деп алып домбыраны бір екі шерт жіберіп орнына қойған екен дейді. Сол уақытта Үсен Төре кіріп келіп бірден анау домбыраға барып, мына домбырамды кім менің қозғаған рұқсатсыз деп үйіндегілерге қараған дейді. Сол кезде келіні ана кісі жаңа ұстаған деп Қазанғапты көрсетті. Сонда Үсен Төре ашуланып, апырмай, менің домбырамды рұқсатсыз ұстайтын сен кім едің? Нағылған адамсың өзің. Енді сол үшін маған бірге орындап бересің. Егер де көңілімнен шықса, сый сияпатыңды беремін. Егер де ұнамаса, онда жазаңдаласың менің домбырамды ұстағаның үшін деп ашуланыпты дейді. Сонда Қазанғап бабамыз домбыраны ал жіберіп, көкірегінде 90 түрлі күй күмбірлеп тұрған Қазанғап бабамыз тосылсын ба көкіл деген күйді орындап қоя беріпті. Thank you.
деп күйді орындағаннан кейін сөнтөре қазанғапты төрге шығарып, сый сияпатын беріп, содан екеуі күнде домбыра тартып, со бір мезгіл екі күн қонақ болғаннан кейін бір домбыра тартып отқан кезінде сөнтөре айтыпты дейді. Қазанғап жанай, сен негізі менен тартқыш емессің ғой, бірақ сен ептілігіңмен алдың деп қалжыңдаған екен дейді. Сонда қазанғап бабамыз, жоқ сөнтөре аға, мен сізбен тартысайын деп келген жоқ едім, мен сіздің батаңызды алайын деп келмедім деп, содан екеуі сондай дос жолдас болып қазанғапты үлкен сый сияпатымен еліне аттандырған екен дейді. Сондағы орындаған күйі қазанғаптың сырма күйі мынау. Тартсында дәулескер күйшілер қолданатын бір әдіс болған. Ол қарсыласын жаңылдыру, яғни жаңылтпаш күйлері. Біздің дәуірімізге осындай тамаша мұраның бірі Маңғыстау күйшілік мектебінен жетті. Өскенбай мен Құлбай Бақшының күй тартысы орындайтын Әлия Қарамұқан. Қазақ елі түркмен ағайындармен жапсар жатқандықтан дос көңілді аралас құраластығы үзілмеген. Адайдың жеті қайқысының бірі Өскінбай Қалмамбетұлы бір сапарында жақсыны көрмекке деп Құлбай Бақшымен айтысқан екен деседі. Сондағы Өскінбайдың тартқаны қабыл алыңыздар.
Кезек бул байбакшыга келген экен. Kadirli Elemet, bağdırlama vaxtı şektivli. Aytpese, burungu kezdegi de tağındı tağırıp, anız tarqatıp, küy tıngdağı bolar edi. Küy kerven korjında kazınağa tolı. Ol kazınağa kazaktan baska eş halıqtın talası jok. Olay bolsa, kelesi kezdeskençe, koş, sau bolıñızdar.